Саламатсыздар ма? Дәріс тақырыбы аралық және телемеханикалық бақылау және басқару. Дәрісті дайындаған құрылыс материалдары және технологиялар кафедрасының аға оқытушысы Жанақ Қуаныш Әлімжанович. Аралық басқару жүйесінің функционалдық сұлбасын әзірлеу. Аралық және телемеханикалық бақылау және басқару бұйымдар мен конструкцияларды өндіруді, дайындауды және тиеудің технологиялық әзірлеу процестерін жедел диспетчерлік басқаруын ұйымдастыруға арналған. Олар жоспарлық тапсырмаларды орындау кезінде ең жоғарғы техника, экономикалық көрсеткіштерге қол жеткізу және шикізат пен энергетикалық ресурстарды үнемдеуді қамтамасыз ету үшін басқарушы әсерлерді беру және технологиялық процестердің жағдайы туралы ақпаратты жинау, бейнелеу, өңдеуге арналған. Аралық және телемеханикалық бақылауды және басқаруды ұйымдастыру кезінде келесі құралдар қолданылады. Олар диспетчерлік және директорлық байланыс, іздеуші радио, трансляциялық байланыс, өнеркәсіптік қатты айтатын байланыс, радио байланыс, өнеркәсіптік телевизиялық қондырғылар, өнімдерді шығару және ол өнімдерді тұтынушыларға жеткізу үшін арнайы диспетчерлік пункттер. Басқару объектісі элементтерінің сипаттамасы және жағдайын бейнелейтін мнемоникалық сұлбалар, технологиялық процестің барысы және жоспарланған режимнің бұзылуы туралы ақпараттарды беру құрылғысы. Құрылыс индустриясы кәсіпорындарында диспетчерлік және директорлық байланыс негізінен сым арқылы жүзеге асады. Құрылыстың жойылған объектілерімен байланысты ұйымдастыру Алтай типтес радиотелефондық станция арқылы жүзеге асады. Диспетчерлік байланыстың негізгі түрлері және сипаттамасы 3-1 кестесінде келтірілген. Диспетчерлік байланыстың кейбір жүйесінің сипаттамасы. Коммутациялық аппаратура типі, жергілікті абоненттер саны, радионы шақыру жүйесінің болуы, абоненттер қатарында параллель қосу мүмкіндігі және ескерту. Байланыстың кейбір құралдарының құрамы мен тағайындалуын қарастырайық. КД-25 директорлық коммутаторы кәсіпорындарда жедел байланысты ұйымдастыруға арналған және қамтамасыз етеді. Біріншісі, абоненттермен екі жақты телефондық және дауысы зор байланыс. 2. Желіге байланысты қосу және автоматтық телефон станциясына шығу. 3. 3 абонентті бір уақытта қосу. 4. Хатшы аппаратына шақыруларды беру. Коммутатор құрамына енеді. Пульт, коммутатор шкафы. Хатшының телефон аппараттары және 20 абонентті, микрофон және ұяшықты құдықша. Узков-2 жедел байланысының қондырғысы жергілікті абоненттермен басшының және жетекшінің АТС абоненттермен немесе 4 сымды желімен коммутаторлық қондырғылармен байланысын қамтамасыз етуге арналған. Қондырғыға қосылуы мүмкін КДМ-25 типтес 2 коммутаторы, ТМ-40 және тағы да басқалар. Екіншісі АТС бар 6-2 сымды желілік байланыс. 3. 10 баз жергілікті абонент. Байланыстың шығарылатын аппаратурасының әр түрлігі және тағайындау мен құрамы бойынша оны мамандыру мыналарды атап көрсетуге мүмкіндік береді.
бір директорлық байланыс коммутаторы және тағы да басқалары, екі диспетчерлік байланыс коммутаторы, үш диспетчерлік байланыс станциялары, төрт эстрон 90-20, сос 36, песков 2, кристалл жедел байланыс станциясы және қондырғысы, 5 жедел байланыс аппаратурасы, 6 қорқынышты сигнал беру аппаратурасы және сигнал беру. Телемеханика жүйесі. Өндірістің барынша жауапты учаскелерін бақылау үшін өнеркәсіптік телеарнаның көп камералы қондырғылары қарастырылады. Тауарлы бетонды және ерітіндіні беру пункттерінде, заводтың қалыптау цехтарында және тағы басқаларында. Өнеркәсіптік телеарнаның шығарылатын қондырғыларының негізгі типтері мен параметрлері 3-2 кестедегі келген. Құрастырмалы темір бетонды өндіру бойынша кәсіпорындарда қолданылатын телеарна аппаратурасында бір қатар ерекше талаптар қойылады. Үлкен шаңдылық, газдың молдылығы және ауа ылғалдылығы кезінде жұмыс істеу мүмкіндігі, дәрел тұрақтылығы, температураның үлкен маусымдық тербелістері кезінде жұмыс қабілеттілігі, телеарна камерасын аралық және автоматтық басқару қолайлығы. 3-2 кестеде келтірілген видикон типтес құбыры бар өнеркәсіптік телеарна қондырғылары ауаның ылғалдылығы және жоғары ластанған ауа температурасының дербелісі кезінде жұмыс істеуге қабілетті емес. Мұндай қондырғылар арнайы жабдықталған диспетчер пункттерінде қолданылуы мүмкін. Суперартикон құбыры бар қондырғылар минус 50 плюс 150 градус Цельсий температура интервалында жарығы әлсіз және шаңы көп жағдайда жұмыс істей алады. Телевизиялық камералар қозғалатын объектілерді тексеру немесе бақылау объектісін өзгерту кезінде горизонталь жазықтыққа 240 градусқа, ал вертикаль жазықтыққа 30 градусқа бұрыла алады. 3-2 кестесі өнеркәсіптік телеарна қондырғыларының негізгі типтері мен параметрлері. Параметрлері қолданылатын электрондық сәулелі құбыр түрі, ара қашықтығы, телекамерадан басқару блогына дейінгі ара қашықтық, басқару блогынан диспетчерлікке дейінгі ара қашықтық, қондырғыдағы камералар саны, телекамераны аралық басқару, кезекші режим, қоректендіру кернеуі, телеарна сигналдарын беру үшін механикалық зақымдалудан қорғалған коаксиалды кабельдер пайдаланылады. Қолмен және машинамен жазылған мәтіндерді, суреттерді, эскиздерді және тағы да басқа жедел беру үшін штрих М типтес аппарат пайдаланылады. Ақпараттарды санау және беру құрылғысы сканерлеуге негізделген. Берілетін графикалық хабарламалардың барлық нүктелерін бірізділікті қарау, ақ-қара теледидар экранында кадрдың көрінуі. Асқа бір шетіне орнатылған электрондық жазатын құрылғы қабылданатын бейне штрихтарына импульсті телефон арнасы бойынша
берілетіндерді түрлендіреді. Деректерді берудің шектелген жылдамдығы 2-3 минут ішінде. Машинамен жазылған мәтіннің бір парағын беруге мүмкіндік береді. Диспетчерлік басқару. Аралық және телемеханикалық бақылау функцияларын іске асыру жұмыстың негізгі және апатты режиміне сигнал берумен байланысты. Автоматтық сигнал беру басқару жүйесінің элементтерінің жағдайына және олардың жұмыс режиміне әсер етуі тиіс. Мысалы, орындау механизмдерін қосу және ажырату, ысыру жағдайы, жұмыс режимі және көліктік конвейерлік желілерді тоқтату, бу камерасының жағдайы және тағы да басқалары. Апатты жағдайларда сигнал беру басқару жүйесінің операторының дереу араласуына арналған. Құрылыс бұйымдары өндірісінде шанаптар немесе силостарды толтырумен, жылумен өңдеу процесінде температураның және қысымның сындарлы құлауымен немесе артуымен, көлік конвейерлерінің, шиберлердің ілінісіп қалуымен, сынып қалғанына байланысты машиналар мен механизмдердің күрт тоқтап қалуымен байланысты. Апатты сигнал беруді жобалау кезінде диспетчердің, яғни оператордың мнемосұлбасында жарық индикациясы дыбыспен қайталанады. Жүйенің апатты торабына оператордың назарын аудару үшін осы тораптың индикациясы жыпықтатқыш жарығымен апат орнын көрсетеді. Басқару жүйесінің және технологиялық жабдықтарын диспетчермен өзара әрекеттесуін жүзеге асыру байланыстың келесі түрлерінің көмегімен іске асады. Аралық сым арқылы байланыс, бақылау және сигнал беру, аралық автоматтық бақылау, аралық қолмен басқару. Диспетчерлік және директорлық байланыс, телевизиялық сым арқылы байланыс. 2. Сымсыз аралық байланыс. Басқару объектісінің параметрлерін телеөлшеу, телебақылау және телесигнал беру, телебасқару. Құрылыс индустриясы кәсіпорындарында сымсыз аралық байланыс кеңінен таралды. Басқару жүйесінен маңызды түрде алшақтауда болатын объектілермен байланыс үшін диспетчерлік пункт
сымсыз байланыс пайдаланылады. Құрылыс бұйымдары және конструкциялары өндірісін автоматтандыру. Құрылыс индустриясы кәсіпорындарында автоматиканың әртүрлі жүйесін қолдану. Құрылыс бұйымдары мен конструкцияларын дайындау жөніндегі кәсіпорындардың өндірістік және технологиялық процестерін автоматтандыру өнімдерді өңдеу, бақылау, сақтау, тасымалдау операцияларын қозғайды. Бұйымдар мен конструкциялардың сапасы технологиялық процестің талаптарын іске асыруға байланысты. Құрылыс бұйымдары мен конструкцияларының өндірісі бойынша кәсіпорындарды сипаттай отырып, шикізат, материалдардың, энергияның, көліктік құралдардың, технологиялық жабдықтардың, еңбек ресурстары мен қаржының ағынын енгізетін оның жалпы моделін атап көрсетеміз. Кәсіпорындар моделі жағдайы, сипаттамасы және реттеуші әсерлері туралы техникалық, технологиялық, басқару және экономикалық ақпараттарда өз көрінісін табады. Уақыт бойынша технологиялық операцияларды бірізділікті ауыстыру түріндегі өндірістік процестерді қарастыра отырып, оларды G басқарушысы және U әсер етуші әсерлердің кіру және шығу айнымалылардың векторларымен анықталатын агрегат түрінде көрсетеміз. H агрегаттық ішкі моделі оның динамикалық қасиеттерін сипаттайды және сыртқы әсерлерін байланыстырады. Кіру айнымалылары X құрылыс бұйымдары мен конструкциялары өндірісінде пайдаланылатын материалдар, шикізат, энергия және ресурстардың басқа түрлерінің келуін анықтайды. Басқарушы J әсерлер басқарудың әр түрлі жүйесімен өндірістік процесс барысында қалыптасады. Және материалдар мен шикізаттар, энергетикалық ресурстар, технологиялық жабдықтар, жұмысының режимімен және көліктік қойма шаруашылығы шығындарының өзгерістерімен анықталады. Ауытқушы әсер негізінен кездейсоқ сипатта болады. Мысалы,
бетон қоспасын құраушылардың ылғалдылығын өлшеу, жабдықтардың істен шығып қалуы және тағы да басқалары жатады. Шығу айнымалылары ирек материалдық ағындардың физикалық параметрлерімен, яғни шығарылған бұйымдардың сандық және сапалық сипаттамаларымен анықталады. Автоматтандыру құралдарын талдау немесе синтездеуге қойылған міндеттерге байланысты өндірістік процестер сипаттамасын анықтаймыз. Автоматтандыру объектісін талдау, міндетті элементтер құрылымы мен қасиеттерін, технологиялық байланысты зерттеумен және олардың өндірістік процестің тиімділігіне әсер етуімен байланысты. Талдау нәтижесінде оның құрылымдық функционалдық қасиеттерін, кіру және шығу айнымалылары арасындағы байланысты, басқарушы және әсер етуші әсерлерді анықтайтын процестің моделі құрылады. Өндірістік процестің құрылымы мен параметрлерін синтездеу технологиялық талаптармен анықталады. Және берілген жағдайда оның барынша үлкен тиімділігін қамтамасыз етеді. Өндірістік процесті синтездеуді шектейтін жағдайға байланысты мына міндеттерді белгілейміз. 1. Барынша үлкен тиімділікті қамтамасыз ететін технологиялық агрегаттардың берілген түрлері кезінде өндірістік процестің құрылымын анықтау. 2. Өндірістік процестің барынша тиімділігіне қол жеткізуге мүмкіндік беретін технологиялық агрегаттардың түрлері мен берілген құрылымы кезінде элементтердің параметрлерін анықтау. Өндірістік процестің құрылымын анықтау кезінде мыналарды атап көрсетеді. Өнімдердің сапасын және оларды бақылау әдістерін анықтайтын сипаттамасы. Материалдық және энергетикалық ағымдар. Өндірістік процесс тораптары, яғни агрегаттар, технологиялық желілер. Онда өнімдердің талап етілген сапасын қамтамасыз ететін параметрлерді реттеу жүзеге асырылады. Элемент параметрлері, яғни құрылым тораптары енгізіледі. Біріншісі тораптың технологиялық жабдықтарының құрамы. 2. Өнімдердің кіру және шығу сипаттамасы. 3. Энергетикалық ағындар. Оларды реттеу мүмкіндігін анықтаумен байланысты. 4. Апатты жағдайлар мен элементтер жұмысының шекті режимін сипаттайтын параметрлер. 5. Технологиялық процесс сипаттамасына әсер ету, яғни реттеу тәсілдері. 6. Элементті бақылау сипаттамасы.
құрылыс өндірісін автоматтандыру объектілерін неғұрлым жан-жақты қарастыру, технологиялық процестер мен операциялардың түрлеріне, оларды бөлумен, бұйымдар мен конструкциялар өндірісінің тәсілдерін техникалық жабдықтау деңгейімен байланысты. Бұйымдар мен конструкцияларды өңдеу бойынша операция түрлері технологиялық, яғни негізгі және көмекші деп бөлінеді. Технологиялық операциялар дайындалатын бұйымдардың түрлері мен қасиеттерін өзгертуге бағытталған. Көмекші операциялар бұйымдарды тасымалдауды әртүрлі кезеңдерде олардың сапасын бақылауды және технологиялық жабдықтарға қызмет көрсетуді қамтамасыз етеді. Технологиялық процестің тұтастығы технологиялық және көмекші операциялардың бірлігімен қамтамасыз етіледі. Технологиялық процестердің түрлері бойынша ТПАБШ құру жөніндегі жалпы салалық басқарушы әдістемелік материалдарға сәйкес процестер атап көрсетіледі. Біріншісі дискретті, екіншісі үздіксіз, үшіншісі үздіксіз дискретті. Дискретті процестер параметрлердің секіріс тәріздес өзгерістермен сипатталады. Үздіксіз процестердің сипаттамасы бір қалыпты өзгереді. Яғни, құрылыс бұйымдары мен конструкциялары өндірісінде жиі кездеседі. Алдыңғы екі түрін енгізеді. Автоматтандыруға ұшырайтын процестерді техникалық жарықтандыру деңгейі бойынша төртке бөледі. Біріншісі қолмен орындау, яғни қарапайым аспап көмегімен орындалады. Екіншісі механикаландырылған жұмысшылармен басқарылатын машиналарды пайдалану арқылы жүзеге асады. Үш, кешенді механикаландырылған, яғни барлық технологиялық процесс бойында өзара байланысты машиналар кешенімен орындалады. 4. Автоматтандырылған, яғни жұмысшының қатысуынсыз оны бақыламай орындалады. Технологиялық процесс параметрлері мен құрылымын синтездеу нәтижесінде құрылыс бұйымдары мен конструкциялары өндірісін басқарудың автоматтандырылған жүйесін жобалауға техникалық тапсырма және автоматтандыру бойынша қойылатын талаптар қалыптасады. Аралық басқару жүйесінің функционалдық сұлбасын әзірлеу. Аралық және телемеханикалық бақылау және басқару бұйымдар мен конструкцияларды өндіруді, дайындауды және тиеудің технологиялық әзірлеу процестерін жедел диспетчерлік басқаруын ұйымдастыруға арналған. Олар жоспарлық тапсырмаларды орындау кезінде
ең жоғарғы техника-экономикалық көрсеткіштерге қол жеткізу және шикізат пен энергетикалық ресурстарды үнемдеуді қамтамасыз ету үшін басқарушы әсерлерді беру және технологиялық процестердің жағдайы туралы ақпаратты жинау, бейнелеу, өңдеуге арналған аралық және телемеханикалық бақылауды және басқаруды ұйымдастыру кезінде келесі құралдар қолданылады. 1. Диспетчерлік және директорлік байланыс. 2. Іздеуші радиотрансляциялық байланыс. 3. Өнеркәсіптік қатты айтатын байланыс. 4. Радио байланыс. 5. Өнеркәсіптік телефизикалық телевизиялық қондырғылар. 6. Өнімдерді шығару және ол өнімдерді тұтынушыларға жеткізу үшін арнайы диспетчерлік пункттер. 7. Бейнеленетін мнемоникалық сызбалар. 8. Технологиялық процестің барысы және жоспарланған режимнің бұзылуы туралы ақпараттарды беру құрылғысы. Құрылыс индустриясы кәсіпорындарында диспетчерлік және директорлік байланыс негізінен сым арқылы жүзеге асады. Яғни дауысы зор телефон. Құрылыстың жойылған объектілерімен байланысты ұйымдастыру Алтай типтес радиотелефондық станция арқылы жүзеге асады. Диспетчерлік байланыстың негізгі түрлері және сипаттамасы 3-1 кестеде келтірілген. Диспетчерлік байланыстың кейбір жүйесінің сипаттамасы. Байланыстың кейбір құралдарының құрамы мен тағайындалуын қарастырайық. Директорлық коммутаторы кәсіпорындарда жедел байланысты ұйымдастыруға арналған және қамтамасыз етеді. 1. Абоненттермен екі жақты телефондық және дауысы зор байланыс. 2. Желіге байланысты қосу және автоматтық телефон станциясына шығу. 3. Үш абонентті бір уақытта қосу. 4. Хатшы аппаратына шақыруларды беру. Коммутатор құрамына енеді. Пульт, коммутатор шкафы, хатшының телефон аппараттары және 20 абоненті. Микрофон және ұяшықты құдықша. Псков 2 жедел байланысының қондырғысы жергілікті абоненттермен басшының және жетекшісінің АТС абоненттерімен немесе 4 сымды желімен коммутаторлық қондырғылармен байланысын қамтамасыз етуге арналған. Қондырғыға қосылуы мүмкін. ДКУ, ЭЗМ және КЕДЕ 25, тіптес 2 коммутатор, ТЭМ 40 және тағы да басқалары. Екіншісі АТС бар 6-2 сымды желілік байланыс 3-10 бас жергілікті абонент. Байланыстың шығарылатын аппаратурасының әр түрлігі және тағайындау мен құрамы бойынша оны мамандандыру мыналарды атап көрсетуге мүмкіндік береді. 1. Директорлық байланыс коммутаторы. 2. Диспетчерлік байланыс коммутаторы. 3. Диспетчерлік байланыс станциялары. 4. Жедел байланыс станциясы және қондырғысы. 5. Жедел байланыс аппаратурасы. 6. Қорқынышты сигнал беру аппаратурасы және сигнал беру. Келесі. Телемеханика жүйесі. Өндірістің барынша жауапты учаскелерін бақылау үшін өнеркәсіптік телеарнаның көп камералы қондырғылары қарастырылады. Яғни тауарлы бетонды және ерітіндіні
беру пункттерінде, зауыттың қалдықтау цехтарында және тағы да басқалары. Өнеркәсіптік телеарнаның шығарылатын қондырғыларының негізгі типтері мен параметрлері 3-2 кестеде келтірілген. Құрастырмалы темір-бетонды өндіру бойынша кәсіпорындарда қолданылатын телеарна аппаратурасында бір қатар ерекше талаптар қойылады. Олар үлкен шаңдылық, газдың молдығы және ауа ылғалдылығы кезінде жұмыс істеу мүмкіндігі, діріл тұрақтылығы, температураның үлкен маусымдық тербелістері кезінде жұмыс қабілеттілігі, телеарна камерасын аралық және автоматтық басқару қолайлығы. 3-2 кестеде келтірілген видикон типтес құбыры бар өнеркәсіптік телеарна қондырғылары ауаның ылғалдылығы және жоғары ластанған ауа температурасының тербелісі кезінде жұмыс істеуге қабілетті емес. Мұндай қондырғылар арнайы жабдықталған диспетчер пункттерінде қолданылуы мүмкін. Супер артикон құбыры бар қондырғылар -50 плюс 150 градус Цельсий температура интервалында жарығы әлсіз және шаңы көп жағдайда жұмыс істей алады. Телевизиялық камералар қозғалатын объектілерді тексеру немесе бақылау объектісін өзгерту кезінде горизонталь жазықтыққа 240 градусқа, ал вертикаль жазықтыққа 30 градусқа бұрыла алады. 3-2 кесте өнеркәсіптік телеарна қондырғыларының негізгі типтері мен параметрлері. Қолданылатын электрондық сәулелі құбыр түрі. Телекамерадан басқару блогына дейінгі ара қашықтық. Басқару блогынан диспетчерлікке дейінгі ара қашықтық. Қондырғыдағы камералар саны. Телекамераны аралық басқару кезекші режим, қоректендіру кернеуі. Телеарна сигналдарын беру үшін механикалық зақымдалудан қорғалған коаксиалды кабельдер пайдаланылады. Қолмен және машинамен жазылған мәтіндерді, суреттерді, эскиздерді және тағы да басқа жедел беру үшін штрих-М типтес аппарат пайдаланылады. Ақпараттарды санау және беру құрылғысы сканерлеуге негізделген, яғни берілетін графикалық хабарламалардың барлық нүктелерін бірізділікті қарау, ақ-қара теледидар экранында кадрдің көрінуі, басқа бір шетіне орнатылған электрондық жазатын құрылғы қабылданатын бейне штрихтарына импульсті телефон арнасы бойынша берілетіндерді түрлендіреді. Деректерді берудің шектелген жылдамдығы 2-3 минут ішінде машинамен жазылған мәтіннің бір парағын беруге мүмкіндік береді. Келесі, диспетчерлік басқару. Аралық және телемеханикалық бақылау функцияларын іске асыру жұмыстың негізгі және апатты режиміне сигнал берумен байланысты. Автоматтық сигнал беру басқару жүйесінің элементтерінің жағдайына және олардың жұмыс режиміне әсер етуі тиіс. Мысалы, орындау механизмдерін қосу және ажырату, ысыру жағдайы, жұмыс режимі және көліктік конвейерлік желілерді тоқтату, бұл камерасының жағдайы және тағы да басқалары. Апатты жағдайларда сигнал беру басқару жүйесінің операторының дереу араласуына арналған
құрылыс бұйымдары өндірісінде шанақтар немесе силостарды толтыруменен, жылумен өңдеу процесінде температураның және қысымның сындарлы құлауымен немесе артуымен, көлік конвейерлерінің шиберлердің ілінісіп қалуымен, сынып қалғанына байланысты машиналар мен механизмдердің күрт тоқтап қалуымен байланысты. Апатты сигнал беруді жобалау кезінде диспетчердің оператордың мінез сұлбасында жарық индикциясы дыбыспен қайталанады. Жүйенің апатты торабына оператордың назарын аудару үшін осы тораптың индикациясы жыпықтатқыш жарығымен апат орнын көрсетеді.